Тағынан таярда қараша жұртпен қас болар, байдан бақыт таярда дәулетіне мас болар. Кәрден абырой таярда аңдығаны ас болар, жетесіз туған жігіттер 25-те жас болар. Батпағы бар көлдерден су ішетін саярдық, қамшылатқан шабаннан өзі жүрген таярдық. Ас болмайтын нарықтан досының берген нан артық, жаманмен жолдас болғанша аулақ жүрген көп артық. Сөз айтсаң жақсыға аталы сөзге тоқтайды, бір сөз айтсаң жаманға өмірінде ұқпайды. Надандықтың белгісі өзін өзі мақтайды, көкірегі соқырға өмірде таң атпайды. Шешеннің сөзі шын алтын, қап түбінде жатпайды. Бітпеске тон бітсе, қағу менен тоздырар, жаман болса алғаның бір жігітті аздырар. Жақсы менен сөйлесең, құмарыңды қандырар, жаман менен сөйлесең, көңіліңді қалдырар. Кез болсаңыз су айтқа өтірік айтып нандырар, өсекшімен сөйлесең, ұрмай соқпай талдырар. Жолдас болсаң сараңмен жол үстінде қалдырар, жаман болса достарың өзіңді жауға алдырар. Жаман болса жақын жау, шайпау болса қатын жау, шабан болса атын жау, тартыншақ болса түйең жау, тибеген болса биең жау, күнде келсе күйеу жау, жымысқы болса жиен жау, тил алмаса ұлың жау, арсыз болса қызың жау. Қара жерге қар жауса, нұрлы күзің қарлы қар, туысқанын қорлаған жалғыздықтан зарығар. Астыңдағы арғымақ баса мінсең зорығар, ата-анасын сыйлаған жүре-жүре молығар. Ата-анасын ренжіткен бір пәлеге жолығар. Қас жақсының белгісі әрі мырза әрі құл, қас жаманның белгісі өз үйінде өзі құл. Арғымақ аттың құйрығы, сатсаң жібек кесең қыл, жақсы жігіт белгісі түзде мырза үйде құл. Жақсы туған жігітті жаным десе жарасар, жақсыл туған қатынды ханым десе жарасар. Жақсы туған жігітке бүкіл елі таласар, жаман туған жігітті қара жолда аймалады, жолдалардан